Сәлем. Бірден айтам, мен сабақ оқымағам. Варианттар айтсаңдаршы хотя бы. Қазақстан ғой, әке сәке дейтін бәрі деп айтады дейді. Ладно. Сау бол. Кітің, дұрыс қой. Білмеймін. Жоқ, тоқта. Мен маған алды іздеп. Есметсіз кеткен ғой, бір екен, ондай бәле бар екен. Менің слабый жерім осы. Бахилы плюс ЕНТ. Дубль первый. Тұр. Мәс. Қашан бітірдің мен өш? Мен 9-дан кетіп қалдым лицейге. 2013-тен бері 6 жыл өтті ме, 6 жыл болды. Себебі деген кіші, мен ент тапсырғым келмеді, сондықтан 9 класстан кейін кетіп қалдым. Ол 2008 жыл, 11 жыл болды. 7 жыл. 9 класстан кеткелі бері, міне 10 жыл болды. 2009? 10 жыл болды. 10 жыл болды ма не? Жоқ. 3 пен 4-ке оқыдым. 3 пен 4. 3-ке, 4-ке. 3-ке, 4-ке. 4 пен 5-ке оқыдым. 5 менде әдебиеттен болды, дене шынықтырудан болды, тарих сабағынан болды. Денеден 5-ке. Бүкіл ана жаңағы әңгімелейтін, мазмұндама айтатын сабақтың бәрінен 5 болды. Жоқ, негіз 4 пен 5-ке оқыдым, жай мектептерде андай өлең айтатын болғасын ғой, апайлар қойып бере беретін. Математика сол жаңағы санайтын, вычислительный заттың бәрінен 3 болды, қалған ненің бәрі, химия деген бәрі 4 болды. Тапсырған жоқпын. Енті жоқ, тапсырған жоқпын. Енді тапсырған жоқпын. Енді тапсырған жоқпын, не? Енді тапсырдым, 65 алдым. Павлаты Қордайда 11-ші класс бітірдім. Госэкзамен. Ответте маған мұғалімдер берді. Ентіға дейін күтпеймін дедім да, колледжға кетемін деп шешім қабылдадым. 5-ші пән менде ағылшын болды. Ағылшыннан 5 алдым, қалған бәрінен 3 алдым. 1941, 1945. 41-45. 1941, 1945. 1942, 1945. Ол Ұлы Отан соғысы. Мә, екінші дүниежүзілік соғыс? Екінші дүниежүзілік соғыс. 2 емес па, я? Жоқ. В смысле? 39-дан бастала ма? Кіммен кім соғысты? Одан ерте ма? 1939, 1945. Екінші дүниежүзілік 39-45. 1939, 1945. 1939. Рахмет. Түрің тір жетқан арқасында мен 39 екен есіме түсті. Екінші дүниежүзілік пен отан соғысын шатыстыра береміз, сондай болып тұрады. Үш десеге. Кубтың? Именно қыры ма жоқ, сыры ма? Кубтардың сыры көп дейді ғой. Кубтың ба? Айтам. Так, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Тоқта. Жазып кетті. Ой, жоқ. 4, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 қыры бар. Қыр деген стена ма, әлде қыр угол да? Мен кәм басым жасамай отыр ғой. 2, 4, 6, 8. 8. Так, 4. Қанша қыры бар дейсің бә? 4. Кубтың қанша қыры бар? 4, 8. 8 қыры бар, 6 қыры. Қыр деген мынау ма? 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, көп, короче. Жоқ, тоқта. Тоқта. Қыры дейтін, мына который несі емес па? Қыры. Қыры дейтін, мынау ғой. 12 қыры бар ғой. Міне қыр, міне қыр. Жоқ, мынау қыр. Касанайын 4-теу, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12-ге, сол. Онда 12 қыры бар. Кітің, дұрыс қой. Амперді өлшейді.
Амперді. Электричество. Нені өлшейді? Амперметрмен нені өлшейді? Нені өлшеу мүмкін? тоқты Амперметрмен не өлшеуші еді тағы? Тоқ па? Андай А, Б, В дейтін варианттар жоқ. Ампер деген жігіт бар екен білем негізі. Болған кезінде. тоқтың сейчас Несін өлшейді оны? Тоқтың несін өлшейді? Тоқты вообще не үшін өлшейді? несін қуатын Сұрақ қандай болды? Қалайсың? Қалайсың? тоқты өлшейді Тоқты? Азан айтуы бойынша амперметр, яғни ампер, ол тоқтың ұйықтау күші. абай жолы романның эпопеясының авторы Абай. Абай? Абай Құнанбаев? Абай жолының авторы қазір тұра тұр. Мұхтар Әуезов. мұхтар әуезов Мұхтар Әуезов. Мұхтар Әуезов. Мұхтар Әуезов? Түсті ма не десең? Окей. мәңгілік Үш рет, Үш рет. Назарбаев вообще сайланды ма деп айтады дейді. 4 рет. 91-ден бастап санаймыз ба? неше рет деп айта алмаймын мәңгілік өйткені көп сайлауларды білмедім болған болмаған бірақ та тек жеңе береді бесконечность из-за нами 91-ден бастап 2 рет сайлауға түсті, одан кейін сайлаулар бейті өзгере берді. Мен білуімше, одан кейін 3-ші рет тағы сайлау болды, соң кетіп қалды. 91. Бір. Екі. Екі рет. Сонымен, в общем, 3 рет сайлауға түсті деймін. 4. 5. 5 рет. 5 рет түсті. 5 рет па не? Білмеймін, өзім біреуіне ғана барғам. Әйтеуір Африка мен солтүстік Америка екенін білем. Мына жерінде тұр әйтеуір. Тынық мұхиты? Индийский екен, ше. Мынау солтүстік Америка болса, мынау Африка болса, егер картаға былай қарасақ, мына жерінде тұр мен мына жерінде. Бермудский треугольник, Кариб. Тынық шығар? атлант мұхитында Атлантида деп, ше, нейсінде. No. Ана, Атлант мұхиты. Атлантический екен, е. Қай мұхитта? Кариб островтың жандарында, в общем, это Атлант. Бірақ дұрыс қой, иә? Карта бойынша дұрыс тауып тұрмын ба? Уже, да, мына жерлер. Сол жақта ма? Мә, окей. Мәс. 79, ше. Хромосома дейтін не? 42, ше. Апай қайталап алсам болмайды. 21, 62. А, Б, В, Г дейтін варианттар ма? Қазір тұра тұр. 12 емес па? Хромосома дейді. Биологияны 5-ке оқып едім. 13 па? Төрт па мынау қанша? 4 қой, иә? 84, ше. Или 1, 2, 3, 4, 34. 42 хромосома Білмеймін, мен биологиядан жоқпын, по идее. 44 Олай емес па? Окей, ладно. 48 Маған ана, нені айт ана? Ананы айт маған. Игра престоловта кім өлді деп айт маған. 46 23 бар, 22 бар. Нарутоның бірінші хоккейгісі кім деп айт маған. 46 ғой. Болды ғой, 23 бар дедім ғой. Бәсе айтты ғой 47 деп және, біреуін алысмадым. 44 хромосома маймылда Убийственный. Білмеймін енді, атом. Қалай дедің сұрақ? Атом ядросының заряды. Ядросы ма? Қандай ма? Атомның заряды қандай?
Жо сендер қай жағын айтып отырсыңдар ядро деп? оң теріс или бейтарап. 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 Бейтарап қой. Оң или теріс или бейтарап біреу ғой по-любому. Түсінге. Мен көрген ядро бейтарап қой. Нейтрон минус қой. Отвечаю деймін. Атомда заряд болмайды ғой, оның сыртында протон, нейтрон айналып тұрады ғой. Жоқ, отвечаю минус сендер қателесіп отырсыңдар. Нейтрон бейтарап жоқ, ода позиция бар ше. Оң. Оң. Атомда онда плюс. Өздері білсін, минус бола ма, плюс бола ма, бейтарап бола ма, в общем, өздерінің өмірі ғой. Бізге қатысы жоқ деп айта алмаймын, бізге кәдімгідей қатысы бар. Бірақ оны білгенмен мен не істей аламын құрсын. Мә, ондай сабақ бар ма не десең? Плюс па? Білмейді екенмін, химиядан мен жаман оқыдым. Мәссаған. Қатарымен айта алмаймын мен қазір. Тұра тұр. Менің слабый жерім осы. Күн. Күн, сосын не ғой ана Плутон планета емес қой, Бірден айтайын, үшінші ол жер. Үшінші жер. Сосын анау Меркурий, сосын анау кім? Төртінші Марс. Соңғы Плутон. Мына жерлерде Меркурий бар. Екінші, значит, Венера. Юпитер екеуі. Бірінші тұрған қандайдан басталатын еді? Тұра тұр, егерде Плутонды алып тастаса, сосын Меркурий кетсе, одан кейін біз ба не? 9 планета ғой бізде, да? Жердің қасында мына жерде ай бар. Давай мен екіншіден бастап айтайын. Оны алып тастаған өзінде де біз үшінші болып қала береміз, Венера, Жер, Марс, Юпитер. Біз оға дейін екінші, сөйтіп орын ауыса берсе, екінші болып қалсақ, өртен кетпейміз, Так, 4. Блин, әлі дофига ғой. Меркурийді білем. Так, 9-шы Плутон. Нептун ба, Плутон ба? Қайсы ана кішкентай? Шолпан, қумаш, брат. Сатурн. Сатурн қумаш? Сатурн, Нептун. Сосын болды, ары қарай білмеймін мен. Қалғандарын білмеймін. Мен қалған планеталардың аттарын білмеймін, шын айтайын. Меркурий, Шолпан, Жер, Марс, Юпитер, Сатурн, Уран, Нептун, Плутон. Меркурий, Шолпан, Жер, Марс, Юпитер, Сатурн, Уран, Нептун, Плутон. Плутон қазір планета емес. Меркурий, Шолпан, Жер, Марс, Юпитер, Сатурн, Уран, Нептун, Плутон. Шолпан, Венера ма? Бәсе сол, әйтеу бір орыстың қызы. Россияда екен білем. Россияда. Соны алып келгенге жүр. Мәскеуде ма? Өшім, Ресейде екен білем. Көкшетаудағы негізі кесене сояқта орналасқан жаңағы несі Боровойда. Бірақ басы Мәскеуде. Санкт-Петербург, музейде. Не болып тұрғандай? Пепельница болып тұр. Қайтып келсе... Алып көруге үлес қосатын жігіттер болса, Қайтарыңдаршы. менің телефон нөмірі 8775. Қайтару керек еді. Сендерге бәрлеріңе жаман болады қайтып келсе. Хабарласып, бірге алып келейік. Мен үшін болмаса да, біреу үшін. Алып келсек жақсы болады. Бәрі үшін. Қайтып келсін, оңдырмаймын. Жоқ, аңыз бар. Кенесары ханның не ғой жаңағыдай? Кенесары ханның басы бізге келген кездер біздің ел деген это десең сондай болады. 8. Бұл дейтін варианттар керек маған. Әрқайсысы бір рет өніп шыға ма? Әрқайсысы мен мен ойлағам ғой, әрқайсысы бір командадан. Ондай болатын болса, Ой, 4. Нағыл дейді. 1 тоқта қазір. Бәрі бірімен ойнайды. 9 адам да. 9 адам. 8, 16, 1, 2, 3, 4. Шук, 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 шук. 16. 8, 16, 16, 40, 42, 16, 32. 5, 6, 7, 8. Подожди. 9, 10, 11. Әрқайсысы бір-бірімен ба? 9 штук адам бар. Иә, біреу парасыз қалды ғой. 12, 13, 14, 15, 16, 17. Бір ойын, 2 ойын, 3 ойын, 4 ойын. 32 қосса 64. 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 26. 32. Yok, бітті. Так. Анау да бар, мынау да бар ғой. 64.
64 рет жауабым осы, ары қарай білмеймін. 4 ойын болды, мына біреуін ағып тұр мындай деп өтеді дейді. 128. 128? Сосын, типа ұтылады ғой да мына жақтан. Так, 4 ойын болды. Білмеймін мен. 72 ма? 4 ойыннан, в общем, 4 жеңімпаз. Мен шахматтан неше партия бар екен білмеймін. Так, 9-9-ға көбейту керек қой. 27, 28, 29, 30, 31, 33, 34, 35, 36. Ондағы сен логика болған жоқ, математика болды ғой. Міне математика не үшін сол 3 болған содан. Естіген жоқ мұндай информация. Тұра тұр. Саша 2. Может, естіген шығармын бір рет өмірімде. Саша 2. Но этого недостаточно. СО шаурум феррум 80. Білмеймін. Судың формуласын айтайыншы. СО2 біріккен косинус квадраттың тангенс котангенспен бірге қосылып жарылып екеуі үйленгеннен пайда болған ұлы дала. СО2 меді? Білмеймін мен. Күкірт дейтін керек емес нәрсе ол ма? H2CO4 беді? SO4. Ё-моё, точно. Бұл не, логический ма не? Канада? Короче, Сидней емес екен білем. Сидней емес қой. Просто Сиднейде Олимпиада болды. Мен ұмытып қалдым. Австралияның астанасы Австрия. Камбоджа деп айтасың, Мен Тюнгтаун. Әйтеуір паук солардың бәрі опасный, үлкен екен білемін сол жақта. No, City. Мен білмеймін, если честно. Рим деп. Да, үш вариант. Сидней. Дұрыс емес? Бірінші әрпін айтыңдаршы. Білем, кыдан басталатын деп айтады. Просто Камбоджа келді бірінші есіме. Кельбурн. Куала-Лумпур дейсің, так, тұра тұр. Жоқ, есімде жоқ. Канберра. Дай кровь, қан бер. Камбера? Мәссаған. Камбера. Білмейді кеп. 91 жылы. 91 жылы. Театр бірінші КСР деген не екен біліп алайық. Қазақстан. Біздің елдің 91 жылы Қазақстан КСР. Қазақстан бұл өзгерген шығар? Қазақстан СР. Қазақстан? Қыры. Қыры. Қазақстан Республикасы. Қазақстан Республикасы. Қазақстан Республикасы. Периметр деген мынау ма? What the fuck, не дейсің? Мен периметрдің не екенін ұмытып қалдым негізі. Сен қиындатып жүрдің ғой. Үш бұрыштың әрбір қабырғасын 2 есе созамыз. 2 есе созамыз. Бүйтіп созған кезде ма? Үш қабырғаның қосындысы, Просто мынандай сызық па? Это не куб сияқты не емес, пространство, үш бұрыш просто, аха. И чё, соны үлкейтсек 2 есе. Тың. Сұрақ қандай болды? бір құдай біледі оның неше келмейтінін. Бірақ үш бұрыш бұзылмайды ғой, да? Үшесе? Мәс. О, міне осындай жақсы ғой, Өзгермейді ғой? Сол бүйтіп кіріп кетпей ма бүйтіп бір-біріне? Үшеу тұр. Мынау 2 есе көбейді, да? Мынау 2 есе көбейді. Мынау да 2 есе көбейді. Иә. Мынау астына 2 есе көбейді. Үлкен үш бұрыш болып кетті ғой. Иә. 2 есе. 2 есе. 2 есе. Бәсе. 2 есе ма? 2 есеге өсті. Дұрыс па? Ну да, естественно ғой. Жақсы 2 есе көбейсін. Міне көріп тұрғандарыңыздай, ананың ойы балада, баланың ойы далада демекші. Анамыз кезінде оқығанымыз қалап еді. Онымен біздің ойымыз далада болды, сонымен оқу қалды жайында. Бірақ та далада бос жүрген жоқпын. Ән айтып жүрдім. Жаңағы со жағынан уақытымды соған бөлдім. Және де мінекей отырмын, жұмыс істеп. Егер сол кезде сабақты оқысам, мүмкін басқа нәрсемен айналысар едім. Ең бастысы
өздеріңіздің жүректеріңіз не қалайды, соны істеген дұрыс қой. Ал ары қарай оған енді байланысты бола ма, байланысты болмай ма, оны көре жатасыздар. Әрқашан жаңағы әділдік әр жерде болады. Мүмкін егер жаңағы ентіні тапсырған кезде балдарың жетпей қалып, я болмаса бір университет, колледж болсын, бірдеңеге балдарың жетпей қалып, түсе алмай қалсаң, демек солай болу керек. Бірақ ең бастысы қолыңнан келгенше барынша тырысып бағу. Сол келе жатқан ентіға бәріңе сәттілік тілеймін. Иә, негізі көбінесе сәттілік шешеді. Оны қазір Эйстің жауаптарынан кейін, Эйстің әңгімесінен кейін түсінесіңдер. Сондықтан қатты қиналмаңдар. Бәрі өз бабымен болады. Бастысы тырысып көрсеңдер болды. Көріскенше сау. Бәрін жақсы көремін. Барлық мектеп бітірушілерге алдағы болатын НТ-ге сәттілік тілеймін. Уайымдамаңыздар, бәрі жақсы болады. Нағыз құлап қалған жағдайда ештеңе болмайды деп ойлаймын өз басым. Ол сенің болашақ өміріңді, яғни онымен шектелмейді сенің болашақ өмірің. Мысалы, мен өз басым айтайын. Мысалы, мен қазір НТ тапсыратын болып құлап қалсам, маған бәрібір болушы еді. Окей, жарайды. Мен әрі қарай жылжып, өзімді жақсы қырынан танытып, жақсы белестерге онсыз ақта жетуге болады. Бәрі мүмкін. Сол себептен уайымдамаңыздар. Бәрі өзіңе байланысты негізі. Жақын арада ұлттық бірыңғай тест басталады деген сыбыстар жүрісінде көріп тұрғандарыңыздай менің дымда хабарым жоқ көп нәрседен. Сол үшін мен ойымша негізі көбі солай деп ойлаймын. Себептер көп ол нәрсеге. Ал жалпы негізінде мен өзім ОБТ-дан өте аз ұпай алған болатын. Тіпті менде андай өтпеуім бәрі андай сұрақ белгісі болған болатын негізінде. Сол үшін бір нәрсе айтқым келеді. Дымда уайымдаудың қажеті жоқ. Себебі мен өте көп көргем өзімнің сыныптастарымның арасынан да, басқа балалардан да, адамдардан ОБТ-дан шыққаннан кейін жылап, андай быт-шыт болып жүретін. Негізі өмір ОБТ-ға келіп тіреліп қалмайды, өмір ОБТ-дан басталмайды да, өмір жалпы ОБТ-ға қатысы жоқ. Сол үшін негізінде дым уайымдаудың қажеті жоқ. ОБТ ол ОБТ. Өтсең өттің, өтпесең өтпедің. Адам бәрін білу маңызды емес, адам өзін не істеп жүрген білуі тиіс. Сол үшін бәрі жақсы болады, егер де сен жай ғана өзің не істеп жүргенді білсең. Өшім, баяғыда деп андай жаман нәрсе айтып кетсең, просто ентімен менде ассоциация өте жақсы емес. Себебі көп балдар, достар сол үшін кәдімгі жынданып, кәдімгі депрессияда жүретін. Мен ойлайтын, ол не үшін деп, не үшін ол үшін көңілдеріңіз түсіріп керек емес нәрсе. Сондықтан сәті түсті 9-дан кейін кетіп қала беріңіздер. Не ғой? Енді келе жатыр. Дайындалыңыздар жақсылап. Уайымдаңыздар, дұрыс уайымдаңыздар, күнді түні уайымдаңыздар, ертеңде болады, қандай сұраққа, мына сұраққа жауап бере алмаймау деп оқыңыздар соны азаннан кешке дейін. Себебі рас жүйе сондай болса, сол арқылы сіздер грантқа, оқуға түсе алатын болсаңыздар, дайындалыңыздар. Мен қолдаймын. Егер жақсы тапсырып шықсаңыздар, ондай болмай атса, ол үшін қатты көңілдеріңізді түсірмей қойыңыздар. Себебі статистика бойынша даже былай алып қарасаң, елдегі бар, скажем, 80, 160 дейм ма, қанша грант бар, сонша да соған қаншама мың адамда, то есть это шансы просто физически тупо аз да, сондықтан расстраиваться етпей қойыңыздар, көңілдеріңізді түсірмеңіздер. Ары қарай мен сенімдімін, әрқайсыңыз өздеріңіздің
іште жатқан біраз нәрселер бар, соны өздеріңіз жақсы көріп істейтін тірліктеріңіз, сонымен айналысыңыздар. Себебі қазір заман, информация заманы, ашық білім. Сондықтан кез келген жерден білім аласыздар. Сол бастысы таптаурындарды бүйтіп алып тастап, алдыға қарай ұмтыла беріңіздер. Енді тапсыратын адамдарға мен айтатыным, мүлдем уайымдамай қойыңыздар. Және де бір тапсыра алмай қалған жағдай болса, келесі жылы да бір жыл бойы жұмыс істеп жүріп, қайттан тапсыруға болады. Егер де сізге сол оқу қатты керек болса, себебі қазір заманда бұрыннан қалып қойған зат жоқ. Бұрында оқуға түспей қалсаң, өмірің жалғасы жоқ деген сияқты ойлар болатын. Қазіргі заманда дипломның девальвацияға ұшыраған соншалықты, қанша жерден 4-5 дипломың болса, егер де саған жұмыс жақсы, өзіңнің талантың жағынан бұйырмаса, сен ол дипломның бәрін жай сандыққа апарып салып қоясың да, естелік болып қалады. Сол себептен айтарым, мүлдем уайымдамай қойыңдар. НТ-ді қатты бүйтіп қобалжудың қажеті жоқ. Себебі ең бастысы, егер де саған ол қатты маңызды болып кетсе, сен оны тапсыра алмай қаласың. Сол себептен ал неге қатты маңызды адамдар тапсыра алмайды, ал маңызды емес, жайдан жай жүрген адамдар келіп тапсырады, өтіп кетеді, ешқандай проблемасыз. Себебі өмір солай жасалғанда бір нәрсені қатты қаламауың керексің, әйтпесе оған сен қатты жете алмай қаласың деген бір философиялық зат бар өмірде айналып келе жатқан. Өзімнің өмірде бақылағаным. Сол себептен айтарым, тағы да мүлдем бастарыңызды қатырмай қойыңыздар, оқығаныңызға қарай оқыңыздар. Егер де айла қолданып бір жақсылап бір неше түрлі қозғалыстар қарайтын болсаңыздар, ол да вариант. Себебі өмір, сіз 11 жыл оқыған кезінде сіз тек қана сол білімді басыңызға тығумен өтпейсіз. Сіз өмірде адамдармен сөйлесіп, андай математикалық формуланы дамыту арқылы сіздер миларыңыздың қыртыстарын қозғалтып, бір неше түрлі кодтар ойлап табасыз. Соның арқасында жаңағы тапқырлық арқылы сіздер өздеріңіздің жаңағы балдарын жинайсыздар. Негізі ол жерде бал жинайды да, бірден тағдыр шешіле салады. Ал мүмкін негізі сіздің талантыңыз көп, бірақ бір сол математикадан бір жерден сізге сол зат үйренбей қойды, бірақ сіздің салаңыз қатты бір зат сол мамандықтың егері бола алатыныңыз мысалға. Бірақ сіз соның кесірінен бір математика үшін тағдырыңызға балта шаба алмайсыз ғой. Сол себептен егер де математиканы көшіру керек болса, оны тапсыру керек болса, оны тапсырыңыздар. Қалай да болсын, басыңызға қандай идея келеді, қалай тапқырлықпен істейсіздер, ол жақсы идея. Менің ол сіздерге айтып жатқан өзімнен жеке сіздерге совет. Бірақ та одан емес негізі мағына, негізі сол 86 балды алдым да, қалай 3 неге тапсырып жібердім. Бір университетте 2 салаға және басқа университетте 1 салаға тапсырдым да өзім кетіп қалдым. Сосын маған бір 2 аптадан кейін ба, 3 аптадан кейін әкем звондайды, енді WhatsApp арқылы өткен, мен шетелде жүргем. Балам, құтты болсын, сен газетте атың бар екен, сен грантқа түсіп кетіпсің ғой дейді. Ой, қойыңызшы, мә деп таңғалып кетіп, кәдімгідей ойланып, толғанып, деп жүрдім. Сөйтіп келдім да университетке түстім. Не керек бар, мысалға, соны типа қаладым. Сөйтсем мен бір оқуға тапсырғам, бірақ ол оқудың не екенін білмеймін. Переводчик деген сөзін оқығам, бірақ алдындағы сөзін оқымағам, синхронный переводчик деген сөзді. Сосын мен оқуға түспей қалғаннан кейін менде басталады енді андай ойбай деген зат. Оказывается, синхронный переводчик деген ол ілеспелі аудармашы деген. Адам сөйлеп отқан кезінде соны естіп отырып бірден переводтайды екен. Ең қиын сала, ең қиын несі. Соған түсіп кетіп, мен негізі сол жылдары біреудің грантын мысалға орын алып алған сияқты болдым. Бірақ та солай болып қалды. Ренжімеңіздер, кімнің грантына бұйырмай қалды, кімге не қылмай қалды. Өткен сол кезде 86 балл болып тұрып, мен 3-ші, 4-ші болып тұрдым. Осы, окей. Ол жерде не қызық болды. Университет сол күнде тапсырып бітіре алмай қойдым. Өйткені өзім басқа сала таңдадым. Ал сіздерге айтарым, егер де мен 3 күннің ішінде осылай тапсыра алсам, мен бұл айлама, қандай не екен білмеймін. Бірақ та бұл жай система ғой, бұл ойын. Сол ойында мен осылай ойнап шықтым деп айтамын. Өйткені мен ана жерде бәрібір тапсыра алмайтын едім. Ол шындық, мен ана жерде оқыған кезінде мен білдім тапсырамайтын едім. Алатын очком менің бірінші санаған наудачы бүйтіп бояғанның өзінде де мен сәттілікке 20-30-ға қалатын едім. Сол себептен өзімнің қабілетімді біле отырып, колледжде оқығандықтан кейін мен НТ-ға дайындалған жоқпын. НТ деген өткені сұрақтарды жаттаумен өтеді, тек қана жаттаумен өтеді, кәдімгі бәрі сол еске түсіп жаттаумен өтеді. Сол себептен солай болды. Зато университетте күшті досыммен, қазіргі досым бауырмен таныстым, Асқар деген жігітпен таныстым. Тағдыр мысалы маған сондай достарды кездестірді. Және СРС-тің не екенін көрдім, студенттік экзамендер тапсырып көрдім. Өйткені мен колледжде оқыған кезінде, колледжде менде экзаменнің бәрі басқаша творческий болды. Міне осылай өмірдің қызығы.
2013 пен 2015 жылға дейін созылды университет оқыған. Сосын летник алып қалдым. Грант оқып жүріп, стипендия алып жүргенмін ғой десең де, летник алып қалдым. Сосын летникті төлегім келмей қойды да, оқудан шығып кеттім десең. Болды.